1432 тұрғыны бар Кентау қаласына қарасты Қарашық ауылында 1647 тұрғыны бар. Ауыл тұрғындарына 61 орта және шағын кәсіпкер субъекті қызмет жасап отыр. Бұл жайында есепті жиында айтылып өтті. Әкімдердің жылдық қорытындау есебінде қаланың және ауылдың жұмысымен танысқан тұрғындар жар сөзге шығып өз ұсыныс талаптарын ортаға салды. Іскер, білімді, ақылды азамат. Алла сізге қуат күш берсін. Ауыл тұрғыны атынан сұранысымыз, сол газ мәселесін қозғалтып берсеңіздер. Хотя бы проектін түзіп бір бәле қып берсеңіз. Ауылдың бажасылары өсіп жатыр, өніп жатыр. Анадай үй салуға жер деген мәселе келіп жатыр. Ал енді төртінші мәселеміз жаңа айттық қой анау газ деп. Әйелдеріміз газ, келіндеріміз газ дейді, аталып беріп түсіп жатыр. Осы газға да бір мына жаңалық үшін ештеңе жоқ, біз газ деген бастан дейсіз, біздің ауылымызда осыған бір көңіл қойсаңыз, Алла тағала деніңізге сауап берсін. Қарашық ауылы аумағында жалпы жер көлемі 16664 гектар. Оның ішінде 4267 гектар суармалы, 470 тыңайған, 287-сі шабындық, 11808-і жайылым жер. Осы жерлер бүгінгі күнде 377 агроқұрылымдардың пайдалануына берілген. Оның ішінде 4 өндірістік кооператив, 3 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, 170 шаруа қожалықтарды құрап отыр. 2018 жылы ауыл шаруаларына үкімет тарапынан көктемгі дала жұмыстарына 170 тонна күзгі дала жұмыстарына 201 тонна жанар жағармай, 80 тонна тыңайтқыш бөлініп таратылды. Ауыл шаруалары тарапынан 320 гектар күздік бидай егілген. Ал мал шаруашылығын дамыту үшін ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қорынан 6 адам 33,5 миллион теңге несие алып, бүгінгі күнде мал бордақылау және жылыжай шаруашылығымен айналысып отырған жайы бар. Ал тұрғындарды толғандырған газбен қамту жүйесі де тез жүзеге асуы мүмкін. Сондықтан мынау газ мәселесі өздеріңіз жақсы білесіздер. Елбасының өзі тапсырма берді, мына облыс құрылғаннан кейін Түркістан облысын толық 20 жылға дейін газдандыру деп мақсат қойып отыр. Сондықтан ол осы бүкіл өңірдің бәрі осы газданатын болады. Қаланың қасында тұрғаннан кейін сіздердің қастарыңызға магистраль өтіп жатыр. Сондықтан бұл жаққа тезірек келетін шығар. 2018 жылдың басты жаңалығы Түркістан қаласына қарасты 12 ауылдың Кентау қаласының аумағына көшуі. Бүгінде облыстың орталығы Түркістан қаласымен шекаралас жатқан Кентау қаласының болашағы жарқын екенін алға тартқан қала әкімі Ғани Рысбек біршама жағымды жаңалықтармен бөлісті. Екі елді мекені бар Қарашық ауылында 3 мектеп, 2 балабақша, 2 кітапхана, 1 дәрігер емхана, 1 фельдшерлік амбулаториялық пункті, 2 қазпошта бөлімшелері жұмыс жасап келеді. Ең бастысы біздің ынтымағымыз көп болсын. Мына біз көп ұлтты деп жатып, оның ішінде негізгі ұлттар мына біз қазақтармен өзбек ұлты тату тәттіміз, осы арамызға сызат түспесін. Қанша заман жақсы дегенмен де қиындығы бар кезең. Бәрінің қарын тоқпағаннан кейін әйтеуір бір бірін соғып кеткісі келеді, ұрып кеткісі келеді. Сондай кезеңде осындай ұлттық мәселелерден абай болайық. Енді дін мәселелері оның айтуында керек жоқ, өйткені сіздер жақсы білесіздер, теріс ағымға кетпейсіздер. Әдемі осы елді басқарып отырған ақсақал, мына орта жастағы азаматтарымыз бар, мына бабажан аға сияқты қанша жылдан бері қарай осы өздеріңізбен бірге осы елді үйтіп отырсыз. Сондықтан сіздерге табыс тілеймін өздеріңізге де. Біз енді көп айтпай жатқандығымыз сол аз айтып, көп жұмыс істеп, осы сіздеріңіз ризашылықтарыңызға жете берейік. Қала және ауыл әкімдерінің есебіне қаныққан ауыл тұрғындары оң бағаларын беріп, келер жылдан келелі істер күтетінін айтып, қала әкімінің жұмысына сәттілік жолдады. Жанна Әмірханқызы, Жандос Тастемір, арнайы Тұран Түркістан үшін.